Ал жерді бөлім болса, мектеп формасына бағынбайтын ата-аналарды енді сотқа бермекші екен. Біртіндеп басқаға ұқсап барасыңдар. Халқым-ау, қашан қазақ боласыңдар? Десе де сенің бізден аласың бар, қол жайып кімнен нені аласыңдар? Дей алмас ешкім бізді баласыңдар, тарихқа өзінің де таласың бар. Оған куә бай өлке, байтақ дала, асқаралы асулы алашындар. Бабаңның асқар таулы даласы бар, ізіңді сол таулардан табасыңдар. Сақтардың сан ғасырлық моласы бар, түркінің таңбалы тас обасы бар. Халықсың данасы бар, дарасы бар, алысар алыппен де шамасы бар. Ата жол әдет ғұрыпқа адал болсаң, шынына айтшы, кімнің таласы бар? Ей, қазағым, сөз ұғар санасы бар, әр қилы боп барамыз ала шұбар. Сен халықсың салты бар, сапасы бар, ежелгі сақ пен ғұндай бабасы бар. Соңынан әркімнің бір шабасыңдар, еліріп кімге еріп барасыңдар? Томардай тамырыңнан ажырасаң, ел болып онда қалай оңасыңдар?